Америка Құрама Штаттары Ресей мен Беларуське тыйым салынған тауарлар өтуі мүмкін мемлекеттердің тізімін жасады. Оған 18 елдің атауын жазған, ішінде Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан, Армения және басқа мемлекеттер де бар. Осы және өзге де іскерлік ақпаратты әріптесім Талғатбек Әбдіқожа жалғайды. Талғатбек, енді ақш бұл мемлекеттерге қатысты қандай шешім қабылдауы мүмкін? Америка Құрама Штаттары бұл елдер арқылы Ресей немесе Беларуське әскери техника, ұшақ бөлшектері, гидроакустикалық жүйе, GPS, мұнай саласына қажетті техникалар жеткізілуі мүмкін деп күдіктенеді. Сондықтан бақылауды күшейтетіні айтылған, алайда тізімдегі елдермен сауданы шектеу немесе азайту туралы әзірге әңгіме жоқ. Армағайын арнадан ауыспаңыз. Қазақстан мен Қытай шекарасындағы тауар есебінің статистикалық айырмашылығы 2 еседей азайды. Биыл 5 айдың қорытындысы бойынша ол 27% болды. Қаржылай есептегенде 1,4 миллиард доллардың тауары Қытайдан шыққан, алайда Қазақстанға кірмеген. Бұл былтырғы 40%-тен асатын. Яғни Қытай кеден қызметінің есебінше өткен жылы Қазақстанға жалпы сомасы 14 миллиард долларға тауар сатылған, алайда Қазақстанның шекарасынан кірген тауардың құны 8,3 миллиард доллар ғана. 5,7 миллиард долларының тауары ізім ғайым жоқ. Осынша заттың қайда кеткені беймәлім. Мемлекеттік кірістер комитетінің мәліметіне қарағанда мұның бірнеше себебі бар. Қытайдан келген тауар транзит арқылы өзге елдерге өтуі және Қытай тарабының бағаны жоғары көрсетуі, сондай-ақ тауар тасымалдаушылар кедендік салықты аз төлеу үшін декларацияда әкелген затының құнын азайтып көрсетуі мүмкін. Осының алдын алу үшін 2020 жылдан бастап Қазақстан мен Қытай автокөліктермен өтетін тауарлар бойынша ақпарат алмасуға уағдаласқан, сондай-ақ 8 мыңнан астам тауардың құндық индикаторы бекітіліп, кедендік функциялар автоматтандырылды. Әрине, бұл кедендік алшақтық төмендеген сайын, жаңағы осыған дейін кедендік құнын төмендетіп елімізге тауарларды импорттап отырған сыртқы экономикалық қызметке қатысушылар, олар декларацияда жаңағы тиісті бағасын көрсетуге мәжбүр болады. Демектен, ол сол бағасына байланысты әртүрлі салықтар және кедендік төлемдер алынады, яғни олардың мөлшері көбейді. Негізі осы жалпы іс-шаралардың арқасында 150 миллиард теңге қосымша бюджетке салықтар және кедендік төлемдер өндіріліп алынды. Каспий құбыр консорциумы тоқтамайды. Ресейдің қарсуына Краснодар өлкесінің соты осындай шешім шығарды. Ал экологиялық құжатқа кеткен қателіктің жазасы ретінде консорциумға 200 мың рубль айыппұл салады. Бұған дейін Новороссийск қаласының Приморск аудандық соты консорциумның жұмысын 30 тәулікке тоқтату туралы шешім шығарып, жұртты дүрліктірген болатын. Өйткені Қазақстан мұнайының 80%-тен астамы осы құбыр арқылы экспортталады. Мемлекеттік бюджет кірістерінің тең жартысы қаралтын саудасынан түседі. Ұлттық экономика министрлігінің мәліметіне қарағанда, биылғы бюджет сәуір айында нақтыланған, ол кезде мұнай бағасына байланысты түрлі болжамдар жасалды. Мәселен, мұнайдың бір баррелі 90 доллар болса, ұлттық қорға 3,9 триллион теңге, мемлекеттік бюджетке 1,8 триллион теңге түседі. Ведомство мұнай одан әрі қымбаттаса, қазынаға қанша түсетінін алдын ала есептеп қойған. Мұнайдың қазір бағасы құбылмалы болып өсіп тұрғандықтан, нақтыланған бюджет уақытысында әртүрлі сценарийлер болжанды. Мәселен, барреліне 100 доллар болған жағдайда ұлттық қорға 0,15 триллион теңге, ал республикалық бюджетке 0,12 триллион теңге түсім өседі деп болжанды. Ал егер де барреліне 120 доллар болған жағдайда ұлттық қорға 1,4 триллион, республикалық бюджетке 0,18 триллион түсім болжанды. Елде көтерме саудамен айналысатындардың жартысына жуығы шетелдіктер. Мамыр айындағы мәліметке қарағанда олардың үлесі 42%-тен асады. Мәселен, биыл қаңтар мен мамыр аралығында елде жалпы сомасы 11,8 триллион теңгеге көтерме сауда жасалса, соның 5 триллионнан астамы шетелдік компаниялар жүзеге асырған. Курсив кезет мәліметіне қарағанда кейінгі 5 жылда елдің көтерме нарығында шетелдік компания қаптап барады. Мәселен, 2015 жылы олардың үлесі небәрі 7% болатын.
2016'da 18%-ке жетті, 2020'da 34%, ал бұл 42%-ден асты. Өңірлер бойынша алсақ, Атырауда көтерме сауданың 94%-ы өзге елдің компаниялары жүзеге асырады. Алматыда 44%. Жоғарыда айтқан 5 триллион теңгенің 4,3 триллионы осы облыста игерілген. Әзірге айтарым осы, келесі эфирде жүздескенше.